Шахтер стадионындағы ойын жауып тұрған қар астында өтті. Ал бас бапкер Қуаныш Өтеуілов өз алаңымыздағы соңғы ойында қақпаға 18 жасар Илья Сотникті қойды. Алаңда Айдын Бралин, Азат Жумкенов, Виталий Головешкин, Игорь Червов, Юрий Чифин, Ахмаль Әменов, Саман Жарымбетов, Эльвин Аллаяров, Джабар Джамирашвили, Рүстем Қуанышев ойнады. Алғашқы минуттан екібастұздықтар басымдықтарын байқатып, қонақтар қақпасына қарай 2-1 бұрыштама соққыларын соқты. Олардан нәтиже болмады. Есесіне қонақтардың алаң ортасындағы айып соққысының соңы есеп ашумен аяқталды. 7-ші минутта гол салған Азамат Елтаев. Бұдан кейін 7-ші нөмірлі ақтаулық Бекзат Қабылан белсенділігін байқатты. Бойы аласы болғанымен шеберлігін көрсетіп біздің қорғаушыларды біраз әуреге салды. Дегенмен оның соққысын аяқтауға командаластардың мүмкіндігі болмады. 20-ші минутта екібастұздықтар есепті теңестіруге сәл ғана қалды. Аллаяров бұрыштама добын Жарымбетовке беріп, ол бірден қақпаны көздеді. Бірақ каспийлік қақпашы Аязбаев өз шеберлігін байқатты. Жауап шабуылда лезде орын алды. Ақтаулық капитан Алмас Арменов барлығынан озып қақпашына да алдығанымен доп қақпадан қиыс кетті. Үш минуттан соң Азат Жымкенов алғы жақтағы Эльвинге тамаша пас шығарды. Сол қанаттан ол айып алаңына допты тепкенімен оны қонақтар қақпашысы оңай ұстады. Ал екібастұздық шабуылшылар бұл допқа ұмтылмады да. 35-ші минутта ақтаулық Алмас бірнеше қорғаушысының арасынан тағы да соққы жасады. Бұл жолы Илья қақпашымыз өз иелігін қорғай алды. Ойынның екінші бөлігінде алаңгерлері есепті теңестіреміз деп шабуылдарын үдетті. Дегенмен соңы тағы да нәтижесіз. Бұл жолы өз мүмкіндігін жекедара шыққан Юрий Чифин жіберіп алды. Ал қонақтар өздеріне берілген кезекті мүмкіндікті оңтайлы пайдалана алды. Дегенмен бұл жолы қақпамызды қорғаймын деп жүрген Головешкин өз қақпасынан енген голдың авторы атанды. Екі доп айырмасымен жеңіліп жатырмыз деп екібастұздықтар тоқтап қалмады. Толассыз шабуылдарын жасап 66-шы минутта дегендеріне жетті. Тыным таппай жүрген Аллаяров оң қанаттан шығарып допты айып алаңына тепті. Қақпашы ұстай алмаған доп біздің Джамарашвилидің аяғына дәл түсіп, ол оны бос қақпаға итере салды. Бұдан кейін гол соғылмады. Жалпы маусымдағы соңғы ойында екібастұз Шымкентте Мақтаралмен кездеседі. Қазанның 30-ында айта кетуіміз керек, екінші кезеңді біз оңтүстік қазақстандықтармен бастағанбыз және ол ойында есеп ашылмаған еді. Ал қалған кездесулердің барлығында екібастұз жеңіліп әзірге 30 ұпаймен 6-шы орында. Сырттағы ойында ұпай саны өзгеруі мүмкін болғанымен алатын орнымыз өзгермейді. Жеңсек те жеңілсек те сол 6-шы орында қаламыз. Соған қарамастан екібастұздық командаға табыс тілейміз.